Динамо спорт клубының 90 жылдығына орай журналистер арасында байқау өткен еді. Жыл сайын дәстүрге айналған бұл байқауға еліміздің спорттық өмірін айшықтап көрсеткен мақалалар мен сюжет авторлары қатысатын. Биылғы байқауда біздің арнаның спорт редакциясы үздік шықты. Жұмыс өте көп болды. Өте жақсы очерктер өте көп жазылды. Және де көптеген фото сюжеттік композициялар болды. Сондықтан бұл осындай шаралар одан ары өткізеді деп ойлаймын. Сондықтан сіздерге көп-көп рахмет. Бүгінгі таңда Динамода 35 спорт түрі қарқынды дамып келеді. Соның 28-і олимпиада бағдарламасына кірген. Сонымен қатар Қазақстан ұлттық құрамасында өнер көрсететін спортшылардың 75% Динамалықтар құрайды.